Қайырымдылық турнирі қаладағы әр салада еңбек етіп жүрген ұжымдар арасында өтті. Мұндағы әр ойыншының мақсаты әркім өз мүмкіндігінше сауапты іс жасап, қолынан келгенше көмек көрсету, дейді ұйымдастырушылар. Мұқтаж жандарға, жалғыз басты аналарға, жалғыз басты әкелерге, немесе мүгедек балалары бар отбасыларды баспанамен қамтамасыз ету болып табылады. Бүгінгі таңда мақсатымызға жетіп келеміз, яғни Қазақстан мемлекеті бойынша 86-шы баспанамызды қолданысқа ұсындық. Кезекті қайырымдылық шарасы бұл жолы Дін істер басқармасының қолдауымен өтті. Айтулы іс-шараға 20 футбол командасы тер төгіп, өз үлестерін қосты. Бұл жолы футболға қатысқан жандардың да көп бөлігі жастар болды. Бүгінгі күні қарекет қайырымдылық қоры барша қазақстандықтарға өзінің сауапты әрекеттерімен белгілі. Осы қоғамдық қайырымдылық қордың арқасында бүгінгі күні біздің мемлекетімізде 86 отбасы көмекке мұқтаж баспаналы болып отыр. Атап айтсақ, бұдан басқа да олардың қайырымдылық жасап жатқан сауапты істері мол. Енді жүйелі түрде осындай жарыстар өткізіліп отырады. Қайырымдылық акциясынан түскен қаражаттың барлығы көп балалы аналар мен қамқорлықсыз қалған балаларға аударылады. Жан Нұрсындетұлы қызы, Ержан Алипов, Наталья Зайц, 5-ші арна.